Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунованы қабылдады. Кездесуде мемлекеттік бюджеттің игерілуін тексеру, тиімді жұмсалуын бақылау барысы баяндалды. Наталья Годунова қаржылық заң бұзушылықтардың айтарлықтай азайғанын алға тартты. Оның айтуынша көрсеткіш 3 есеге төмендеген. Бұған есеп комитетінің құзыретін кеңейту жұмысы оң әсер етті. Основная задача счетного комитета – следить за эффективным использованием государственных средств, особенно бюджетных. И теперь новые задачи, новая роль. От контроля к аудиту перешли, много делается. Прошу доложить, что сделано за это время. В соответствии с вашим поручением мы продолжаем работу по переходу к аудиту прежде всего. Сіздің тапсырмаңыз бойынша тиімділік аудитіне көшуді бастап кеттік. Бір жылдың ішінде 430 миллиард теңгенің қаржылық заң бұзушылығы анықталды. Бірақ біз әлемдік тәжірибеге сүйеніп, процедуралық қателіктерді заң бұзушылық деп есептемейтін болдық. Егер нақты қаржылық бұзушылықтарды есепке алсақ, оның көлемі бар болғаны 16 миллиард теңгеге жетті. 2017 жылы бұл көрсеткіш 70 миллиард теңге болды. Сондықтан қаржылық тәртіп орнады деп айтсақ болады. Бұған қоса тиімсіз жоспарланған қаржылар екесе көбейді. Бұл біздің алдын-ала талдау жұмысымыздың нәтижесі. Біз республикалық бюджет жобасында тексере аламыз. Соның арқасында заң бұзушылықтарды қаржыны бөлу кезінде анықтап жолын кесеміз. Сондай-ақ кездесуде Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде елбасы көтерген бастамалардың маңыздылығы атап өтілді. Қаражаттың тиімді игерілуін бақылау есеп комитетіне жүктелді. Елбасының қабылдауында есеп комитетінің жұмысын жан-жақты баяндадым. Президент кеше Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде көтерген бастамалары төңірегінде тапсырмалар берді. Оларды жүзеге асыруды биыл бастау аса маңызды. Қомақты қаржының игерілуі есеп комитетінің жіті қадағалауында болады. Орталықтан жергілікті деңгейге дейін аудит пен бақылауды қамтамасыз етеміз.